Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін бізде 9-шы дәріс Азамат соғысы тұсындағы алаш қозғалысы деп аталынады. Бұл сабақ барысында біз бірнеше мәселелерді қарастырамыз. Бұл бірінші Түркістан мұқтариаты және алаш орда үкіметінің өзара сабақтастығы мәселесі. Одан кейін алаш орда мен Сібір автономиясы туралы, 3-ші алаш орда мен Комуч үкіметі және 4-ші алаш орда мен кеңес үкіметі мәселесі. Дәрісте қаралатын мәселелердің арасында ең бірінші біз Түркістан автономиясының құрылуы, одан кейін Түркістан уәлаятындағы Шоқайдың қызметі, Түркістан автономиясының 4-ші съезі, Түркістан уақытша кеңесі және Қоқан мен алашорда үкіметінің арасындағы байланыс, алашорда мен кеңес үкіметінің арасындағы жүргізілген бірнеше келіссөздер мәселесін қарастырамыз. Осы бүгінгі сабақтың барысында біз алдарыңызда тұрған әдебиеттерді қолданамыз. Біріншісі бұл Кеңес Нұрпейістің алаш және алашорда кітабы. Бұл монография 1995 жылы ең бірінші жарық көрген еңбектің бірі. Бұл монографияда алаш партиясының құрылуы, алаш жалпы алаш қозғалысы бүгінгі қарастырылатын сабағымыздың дәрісіміздің кезіндегі мәселелер толықтай талдана берілген. Екінші кітабымыз бұл Мәмбет Қойгелдиевтің алаш қозғалысы деп аталынады. Бұл кітаптың да негізгі басты мақсаты алаш қозғалысының жалпы қалыптасуы мен оның кеңес үкіметінің танығанға дейінгі аралықтағы барлық іс-әрекеттер толықтай қамтылған. Алаш орда энциклопедиясы да бұл нақты алаш қозғалысының негізгі тарихына арналған, сондықтан да біздің сабағымыздың барысындағы мысалы Түркістан автономиясы, кеңес үкіметі мен алаш ордаға қатысты мәселелер осы кітаптан алуымызға болады. Батыс алаш орданың тарихына қатысты еңбектердің арасынан біз «История западного отделения алаш орды» кітабын қолданамыз. Енді Қоқан немесе Түркістан автономиясының құрылуы мәселесі. Түркістан автономиясы бұл 1917 жылдың 28 қарашасында Ресей мемлекеті құрамында құрылған. Қоқан қаласында өткен 4-ші өлкелік төтенше мұсылмандар съезінде оның кеңесі құрылған. Бұл уақытша кеңестің құрамына 12 адам сайланған. Мына экранда көріп отырған жаңағы туы бұл осы Түркістан автономиясының туы болып есептелінеді. Түркістан автономиясының мемлекеттік құрылымы ең бірінші үкімет басында Мұхамеджан Тынышбаев болды. Ал премьер-министрлікті Мұстафа Шоқай атқарған. Кеңес мүшелерінің құрамында сол өлкеге белгілі азаматтар, яғни бұның ішінде Махмұт Қожа, Бекбуди, Ұбайдолла Қожа сияқты Түркістан қозғалысының белді мүшелері болған екен. Осы Түркістан автономиясын бірден бір құрған азаматтың бірі, бұл көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері Түркістан автономиясының жетекшісі Мұстафа Шоқай екен. 1917 жылы 26 қараша күні Қоқанда шақырылған өлке мұсылмандардың 4-ші төтенше құрылтайында автономия кеңесіне сайланған. Ұлттық кеңес төрағасы және сыртқы істер министрлігі қызметін атқарған. 1918 жылы қаңтарда Түркістан автономиясының алғашқы үкімет басшысы Мұхамеджан Тынышбаев өз еркімен жұмыстан босағанда Мұстафа Шоқай осы қызметке сайланады. Мұстафа Шоқайдың негізгі қызметі ақпан төңкерісіне дейін ол алаш қозғалысының көшбасшысы Әлихан Бөкейхановпен бірге Ресей мемлекеттік думасының мұсылман фракциясында хатшы қызметін атқарған. 1916 жылғы дүрбелең кезінде, яғни ұлт азаттық қозғалыс барысында Түркістан және жалпы қазақ жеріндегі бассыздықтарды әшкерлеп мемлекеттік думаға арнайы құжатты мәліметтер ұсынады. Ал 1917 жылы төңкерістер тұсында мықты Түркістан мемлекеттік мемлекетін құру туралы идеяны ұсынған.
Ташкентте бірлік туы газетін ашады. Бұл бірлік туы газеті 1917 жылдың 24 маусымынан 1918 жылдың сәуір айының ортасына дейін шығып тұрған. Негізінде газетті ұйымдастырушы Мұстафа Шоқай болса, ал оны шығарған Хайреттин Болғанбаев пен Сұлтанбек Қожанов болды. Газет 1917 жылғы Ақпан революциясынан кейін қалыптасқан өлкедегі қоғамдық саяси әлеуметтік жағдайды уақытша үкіметтің жүргізіп отырған саясатын одан кейінгі бүкіл ресейлік құрылтай жиналысқа депутат сайлау барысы мәселесі ел ішіндегі әлеуметтік жағдай туралы үзбей хабарлап отырған екен. Мұстафа Шоқай Орынбордағы алаш қайраткерлерімен тығыз байланыс ұстады. Алаш партиясы құрылатын бірінші жалпы қазақ съезінде, одан кейін алаш автономиясы жарияланған екінші жалпы қазақ съезінде ұйымдастырушы әрі белсене өткізу жұмысына белсене қатысқан қайраткер болды. Жалпы алғашқы съезде ол Шора ислам жұмысына қатысты 8 қазақ өкілдерінің бірі болып сайланды. Екінші съезде Алашорда үкіметінің ұлт кеңесіне Сырдария атынан кіреді. Ал енді 1917 жылы жаңа Марғұланда өткен өлкелік мұсылмандар кеңесінде бүкіл түркістандық мұсылмандардың құрылтайын Қоқан қаласында шақыру туралы бастама көтерген. Осы жылдың қараша айында Қоқанда Түркістан автономиясын жариялау туралы шарасына бастан аяқ қатысады. Енді Түркістан автономиясының негізгі қызметтері қандай болды деген сұраққа келетін болсақ, біріншіден уақытша үкімет тұсында шаруалар мен жұмысшылар арасында өлкелік съездер, митингілер өткізіп, алдағы жұмыстарды нақтылаған екен. Енді Мұстафа Шоқай осы Түркістан автономиясына қатысты мынандай еңбегінде мынандай бір сөздерді жазады. Біз Түркістан тәуелсіздігін жақтаушылар еліміздің еркі үшін және жұртымыз Түркістанның бодандықтан құтылу үшін күресеміз. Түркістандықтарда бұдан басқа жол болмаған, қазір де жоқ және бұдан соңда болмайды. Біздің мұратымыз Түркістанда түрі жағынан да, мазмұны жағынан да ұлттық болатын мемлекеттік құрылымға қол жеткізу болмақ. Сонда ғана халқымыз өз жерінің нағыз қожасы бола алады деп жазған болатын. Расында да Түркістан автономиясының ең алғашқы қызметі бұл халыққа халықтың өз еркіндігі, яғни жеке Ресей патша үкіметінен кейінгі қалыптасқан жағдайда еркін өмір сүретін, өз билігін өз жүргізетін мемлекет құру болатын. Міне осы жолда олар бірнеше іс-шараларды жүзеге асыруға тырысты. Өкінішке орай Түркістан автономиясы 1918 жылдың 2 ақпанында кеңес үкіметінің қарулы күшімен тоқтатылып, оның мүшелерінің басымы тұтқынға алынды. Енді Қоқан мен Алаш үкіметтері арасындағы байланыс. Жалпы Түркістан автономиясы Қоқан автономиясы деп те аталынады, себебі Қоқан қаласында басты орталық болғандықтан Қоқан автономиясы деп те жазылып жүр. Қоқан мен Алаш автономияларының жетекшілері кеңес үкіметіне қарсы позицияда болды және соған қарай сай әрекет еткен екен. Ал енді Түркістан автономиясы мен Алаш автономиясына қолдау көрсетіп, Сырдария облысын Алаш автономиясына қосу немесе қосылмау жайында мәселелерінде бірге талқылаған. Жалпы Түркістан автономиясының құлауының себебі не? Бұл жерде бірнеше мәселені көрсетуімізге болады. Бұның біріншісі үкіметтің не офицері, не ақшасы, не әскері болмады. Яғни қолдау болмаған екен. Екіншіден, аса қажетті деген почта, телеграф, темір жолдар, бұлар да оларға қарамады. Үшіншіден, Түркістан автономиясы большевиктер үкіметі қарулы шабуылмен талқандады. Сондықтан да автономияның ғұмыры өте келте болды деп айтамыз. Алашорда үкіметінің келесі өте тығыз байланыста болған үкіметі бұл Сібір автономиясы деп аталынады. Сібір автономиясы бұл 1917 жылдың 6-19 желтоқсанда Тон қаласында өткен Сібір облыстық төтенше съезінде құрылған болатын.
сол төтенше съезде Сібір кеңесі құрылып, оның төрағасы болып Григорий Потанин сайланған. Жалпы үкіметтің құрамында эсерлер, яғни социал революционерлер тұрды. Сондықтан да олар өздерін уақытша ресейлік үкімет деп санаған. Жалпы осы Сібір автономиясының ең алғашқы қолға алған мәселесі бұл әскери кеңес құрды. Сібірді басқарудағы сонымен қатар уақытша ұйым ережесін қабылдаған екен. Яғни осы ереженің негізінде Сібір автономиясының құрамына кіретін территорияны басқаруға шараларын жүргізе бастады. Одан кейін Сібір автономиясы бұл кеңес өкіметін мойындамады. Керісінше кеңес өкіметіне қарсы үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп отырды. 1918 жылы 26 қаңтарда Том кеңес алқасының жарлығымен Сібір думасы таратылып, оның басшыларының бір бөлігі тұтқындалған екен. Енді Сібір үкіметі, бұл уақытша Сібір үкіметі шілдеде, Сібірдегі ұлттардың мәдени автономиясының шекарасы туралы негізгі ереже қабылдаған болатын. Бұл ереже бойынша Сібірдегі ұлттарға мәдени автономия берілетін болды. Бұл мәдени автономияны бірақ та Сібірдегі орыс емес халықтың қайраткерлері ұнатпады. Сондықтан да қолдау танытпай, ұлттық аймақтық өзінің автономия идеяларын жақтаған болатын. Бұлардың арасында алаш қайраткерлер де болды. Уақытша Сібір үкіметі 1918 жылы 3-ші Қарашада Сібір аумағындағы өкімет билігін Уфа директориясына беру туралы декларацияны қабылданды. Алаш Сібір үкіметінен не күтті деген сұраққа келетін болсақ, жалпы алаш үкіметі Сібір автономиясының құрылуын ерекше қуанышпен қарсы алған. Тіпті ол сол кездерде өздері сол Сібір автономиясының құрылғаны туралы құттықтаулар жіберіп, енді алдағы уақытта алашқа барлық іс-әрекетін қолдайтын осы Сібір автономиясы деп ойлаған. Дегенмен де алаш автономиясын бастапқы кезде жаңағы мойындап қолдау көрсетейік деген үмітті бұл аяқсыз қалды. Тіпті Сібір үкіметінің құрамына алашшылар өздерінің екі бірдей қозғалыстың мүшелерін, алаш қозғалысының белді мүшелерін сайлаған екен, яғни Тынышбаев пен Әлихан Бөкейхановты. Алашорда үкіметі Томскідегі Вологодский басқарған уақытша Сібір үкіметімен және оның омбыдағы комиссариатымен байланыс орнатып, кеңестік билікке қарсы бірлесе күресуге әрекеттенді. Яғни осы Сібір үкіметімен бірлесе отырып, алаш үкіметі алашорда автономиясын, Сібір автономиясын құрып, екеу ара бір-біріне қарым қатынас жасап, қолдау көрсетеді деген үміт болды. Дегенмен де уақытша Сібір үкіметінің көздеген өз мақсаты бар еді. Бұлар алаш үкіметін өзіне бағындыруды көздеген болатын. Бұл өз кезегінде екі үкімет арасындағы байланысты әлсірете түсті. Сондықтан да алаш үкіметін Колчак диктатурасы да мойындамай, нәтижесінде алаш қолдаусыз қалды деп айтуымызға болады. Алаштың келесі үміт күткен, қолдау күткен үкіметі бұл Комуч. Комучтың өзі комитет членов учредительное собрание, яғни құрылтай жиналысы мүшелерінің комитет деп аталынады. Себебі 17-ші жылдың ақпан төңкерісінен кейін Ресейде бүкіл ресейлік құрылтай жиналысын өткізу мәселесі, сол арқылы барлық билікті басқару мәселесі көзделінген болатын. Қазақ зиялылары да осы бүкіл ресейлік құрылтай жиналысына өздерінің депутаттарын сайлау мәселесін қолға алып, нәтижесінде мысалы облыстарда осы депутатқа осы жиналысқа қатысатын депутаттардың жаңағы анықталып, одан кейін алаш партиясының құрылған бірінші жалпы қазақ съезінде осы депутаттардың
аталған болатын, аттары аталған болатын. 1918 жылы маусымда Самара қаласында өздерін олар уақытша билік деп жариялап, бұлардың құрамында, комучтың құрамында ақ гвардияшылар мен эсерлердің бұрынғы үкімет мүшелері енді. Олардың мақсаты не болды негізінде? Олардың мақсаты кеңес үкіметінің декреттерінің барлық күшін жойып, өндіріс орындарын, банктерді, сауда орындарын иелеріне қайтарып беру болатын. Енді Комучтың негізгі билеген территориясы бұл сол Ресейдегі Самара, Саратов, Симбирск, Қазан, Уфа губерниялары болды. Комуч пен Алашорда үкіметінің арасында қандай байланыс болды десе, біріншіден Алашорда үкіметі Комуч пен әскери саяси одақ құрды. Алаш басшылары Ресей жеріндегі уақытша әскери үкіметтерден болашақ қазақ әскерін құру үшін қару-жарақ пен қазақ сарбаздарын әскери өнерге үйрететін мамандарды алуды мақсат етті. Және бұл істе көп үлкен нәтижеге жеткен болатын. Себебі Алаштың бірінші жалпы қазақ съезінде Алаш милициясын құру мәселесі көтеріліп, екінші жалпы қазақ съезінде осы Алаш милициясын құру қолға алынған болатын. Яғни 18 пен 35 жас аралығындағы жастарды Алаш милициясына, Алаш әскеріне тарту. Оған қажетті мамандарды, яғни осы бұрынғы ақ гвардияшылардың офицерлерінен таңдап алып, соларды әскер ісіне үйрету мәселесін көтерген болатын. Міне осы істе Алашорда үкіметі Комучпен жақсы жаңағы байланыста болып, олар өздерінің әскери өнерлерін үйретуге ықыласты екендерін танытты. Алғашқы келіссөздерді Комуч үкіметімен Жаханша мен Халел Досмұхамбетті жүргізген. Яғни олар батыс Алашордаға біршама қару жарақ берген екен. Ал енді 18 жылы 3 маусымда Самарада құрылған Комучтың құрамында 10-ға жуық алаш қозғалысының қайраткерлері мүше болып кірген, және олар өздерінің құрылымды федерализм принципін ұстанған. Комуч Алашорданы негізінен мойындады, және 18 жылдың 25 қыркүйегінде Алашорда туралы декларация қабылдап, қазақ үкіметімен жаңа байланыс жүргізетіні туралы арнайы мәлімдеп, өздерінің уәкілдерінде тағайындаған болатын. Жалпы Алашорда башқұрт автономиясымен де одақтық қарым-қатынас жасауға әрекеттенді сол кезде. Одан кейін Уфа директориясы құрылған соң Комуч құрылтай жиналысы мүшелерінің съезі деп аталына бастады. Бірақ та Комуч үкіметінің де тағдыры өте ұзаққа созылмады. 1918 жылды желтоқсанында айында таратылды. Ал енді Уфа директориясына келетін болса, бұл Уфа директориясы 1918 жылы қыркүйек айында құрылды. Алашорда үкіметі директорияға сенімі артып, Алаш автономиясын бір тұтас ұлттық мемлекет ретінде мойындайды деп дәмеленді. Бірақ Алашорда үкіметін Уфа директориясы мойындамады. Керісінше, 1918 жылдың 4 қарашасында Алашорда үкіметін тарату туралы шешім қабылдап, бұл автономияны басқаратын бас уәкіл қызметін енгізді. Ал енді Алашорда үкіметі мен кеңес үкіметінің арасында қандай байланыс болды деген мәселеге келетін болсақ, ең бірінші мына мәселені айтамыз. 1917 жылдың күз айынан бастап кеңес үкіметі Қазақстан территориясының әрбір жерінде орнай басталған болатын. Алаш үкіметі сол кездерде, бастапқы кездерде кеңес үкіметін мойындамады. Керісінше, кеңес үкіметіне қарсы әрекеттерге көше бастаған болатын. Үкіметтің, Алаш үкіметінің тапсырмасы бойынша дегенмен де 1918 жылдың наурыз айында батыс Алашорда қозғалысының көрнекті өкілдері Халел мен Жаханша Досмұхамедовтер Мәскеуге барып, халық комиссарлары кеңесінің төрағасы Ленинмен және ұлт істер жөніндегі халық комиссары Сталинмен кездесіп, екінші жалпы қазақ
съезінің сол кездегі шығарған қаулысын табыс еткен болатын. Келіссөздердің барысында Алашорда жетекшілері кеңес өкіметі басшыларының талап етуі бойынша кеңес өкіметін Ресейдегі барлық автономиялы халықтардың кіндік өкіметі деп тануға мәжбүр болады. Енді зерттеушілердің еңбектеріне сүйенсек, бұл келіссөз өте нәтижелі болған екен. Енді алаштықтардың кеңес билігінен алаш автономиясын мойындау талап етуі сол кездерде үкіметке, кеңес үкіметіне аз да болса уақытты пайдаланып, ұтымды пайдаланып, сәлде болса бұлардың іс-әрекетіне тоқтату үшін бұлар өздерінің іс-әрекеттеріне кіріскен болатын. Мысалы, Сталин Семейдегі Алашорда басшысы Әлихан Бөкейханов пен Халел Ғаббасовтың телеграфқа шақырып, сол кездердегі мына қазақ-қырғыз өкілдері жергілікті советтермен бірігіп, ұлт ниеттерін жарысқа шығаруға съезд шақыратын комиссия құру керек деп, Алашордасынан осы мәселеге байланысты жауап қайтаруды өтінген еді. Енді жалпы кеңес өкіметі мен Алашорданың арасындағы байланыс немен аяқталды деген сұрақта туындайды. Бұл жерде мысалы Халел Ғаббас пен Жаһанша Досмұхамбетовтер келіссөздердің аяқталғанын хабарлай келе мынандай өздері Семейге жолдаған жеделхатында айтады. Екі арадағы келіссөзден дейді, бірінші кеңес өкіметі бұл Қазақстанның әрбір облыстық кеңесінде тұтқындалған қазаққа қайраткерлерін босату жөніндегі нұсқау бергендігін айтып дейді. Екіншіден, Алашорда ұсынған өзге шарттарға таяу күндерде жауап беретіндігін. Одан кейін РКФСР-дің ұлт істер жөніндегі комиссариатының құрамында қазақ бөлімін құруға қол жеткізгендігін хабарлаған болатын. Өкінішке орай, бұл аталған үш мәселенің де толық аяқталған жоқ, себебі қайраткерлерді босатудың орнына керісінше алаш қозғалысына қатысқан мүшелерін тұтқынға алу мәселесі одан ары жалғаса берді. Осы мәселеге байланысты алаш зиялылары бірнеше рет кеңес өкіметіне жедел хат жіберіп сөйлесуге талпынған болатын. Енді алғашқы кездерде Алашорда кеңес өкіметін танымады, оған керісінше қарсы әрекет етті деп айттық. Бұдан кейін 1918 жылы 24 маусымда бұлар бірнеше заң қабылдауға мәжбүр болды. Себебі кеңес өкіметінің істеп отырған әрекетінің бәрі бос екенін түсінді. Сондықтан да Алашорда өкіметі 4 бірдей ірі заң қабылданды. Оның біріншісі алаш автономиясы территориясында кеңес өкіметі шығарған барлық декреттердің күшін жою туралы мәселе болды. Одан кейін облыстар мен уездерде Алашорда кеңестерін құру мәселесі. Үшіншісі, әскери үш адамдан тұратын әскери кеңес құру. Ал төртіншісі, Алашорда территориясында жерді пайдалану тәртібі. Міне осы төрт мәселе төңірегінде жан жаққа жаңағы шығарған заңды тарату мәселесі қолға алынған екен. Кеңес өкіметі осындай жағдайларда мысалы қазақтың ұлт зиялыларының басты әрекетін олар дұрыс қабылдай алмады. Дегенмен де сол кездердегі мына үлкен болып жатқан ақтар мен қызылдардың арасындағы азамат соғысы кезіндегі жағдайларды ескере отырып, олар кеңес өкіметі Алашордамен ымыраға келу мәселесін қолға ала бастады. Сөйтіп 1919 жылы Алаш өкіметімен арадағы келісім барысында алаш қайраткерлеріне кешірім жариялайтындарын, алаш азаматтарының бәрін қызметке қабылдайтындығын мәлімдеп, нәтижесінде алаш қайраткерлері кеңес өкіметін мойындауға мәжбүр болды. Жалпы бұл алаш қайраткерлерінің бұл әрекеті еріксіз, амалсыз жасалынған әрекет болды. Себебі олардың үміт күткен бірнеше үкіметтерді
неліктен олар қолдау таба алмады? Бүгінгі сабағымыз осы. Енді бекіту сұрақтары ретінде мен сіздерге бірнеше сұрақ қойып отырмын. Бұл Алаш және Қоқан автономиясы қандай келіссөздер жүргізді деген. Екінші, Алаш Орда үкіметі кеңес үкіметімен жүргізген келіссөзі барысы қалай өтті? Неліктен кеңес үкіметі өз уәдесінде тұрмады? Төртіншіден, Алаш қайраткері Ленин мен Сталинмен қандай мәселелер төңірегінде сөйлесті және оның нәтижесі қандай болды? Бесіншіден, неліктен Алаш Орда үкіметі кеңес үкіметінің талаптарына келісті? Міне, бұл сұрақтарды сіздер семинар сабақтарында ашып айтсаңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау-саламат болыңыздар.